Заң шығару қызметі және құқық қолдану тәжірибесі барысында нормативтік болып табылмайтын құқықтық актілердің жобаларын әзірлеу, қабылдау, қолданысқа енгізу, сондай-ақ жариялау тәртібін реттеу керек. Өйткені кейбір заңдық күші бар құжаттардың мәтіні жалпы халыққа түсініксіз келеді. Осыған байланысты Қазақстан Республикасының премьер-министрі ата заңымыздың 62-ші бабының 8-ші тармағы мен 83-ші баптың 1-ші тармағындағы өзге де нормативтік құқықтық актілер және басқа да құқықтық актілер деген құқықтық санаттардың ара жігін ажырату ұсынды. Бұл мәселе Конституциялық кеңесте талқылануда. Расында да Конституцияның 83-ші бабында басқа да құқықтық актілер деген ұғымның астарында нақты қандай құқықтық актілердің көзделгені беймәлім. Бұл өз тарапынан қаулы қарар қабылдауға құзыретті құрылымдардың заңсыздықтарға жол берулеріне сеп болып та жатыр. Еліміздің нормативтік құқықтық актілер туралы және әкімшілік рәсімдеу туралы заңдарын біріктіріп жүйеге келтіру немесе бірқатар түзетулер енгізу қажеттігі туындауда. Пікір сан қилы, соңғы шешімді Конституциялық кеңес хабарлайтын болады.